Кеуде клеткасын қарау алдынан тура жарық түсіп тұрғанда эпигастральды бұрышының көлемін анықтаудан басталады. Науқастың жанынан кифоз бен лордоздың бар жоғын және айқындылығын анықтаймыз. Артынан сколиоздың бар жоғын және айқындылығын анықтау үшін дәрігер сұқ саусағымен омыртқа жотасының қылқанды өсіндісі бойымен қызыл диафрагмизм сызығына дейін жүргізеді. Кейін тыныс алу үрдісіне кеуде клеткасының екі жартысының симметриялық қатысып тұруын бағалайды. Науқастан терең дем алып, дем шығаруын өтінеді. Кейін науқас арқасымен дәрігерге қарап, дәрігер екі қолын кеуде клеткасының артқы бетіне жауырынның екі бұрышына қояды. Науқасының екі рет терең тыныс алып, тыныс шығаруын өтінеді. Тыныс алу қозғалысының санын анықтау үшін науқастың білегіндегі кәрі жілік артериясының проекциясында қолын ұстап, пульсті анықтағандай етіп, кеуде клеткасының экскурсиясын бақылайды. Санақ 30 секунд аралығында жүргізіледі. Алынған нәтижені 2-ге көбейтеміз. Қорытынды. Кеуде клеткасы дұрыс пішінді, нормостеникалық, симметриялы. Тыныс алу актісіне кеуде клеткасының екі жартысы бірдей қатысады. Тыныс алу типі құрсақтық, тереңдігі орташа, ритмді, жиілігі минутына 16 рет. Тыныс алу мен тыныс шығару арақатынасы бұзылмаған. Тыныс алуға қосымша бұлшықеттер қатыспайды. Кеуде клеткасының пальпациясы. Пальпация кезінде кеуденің ауырсыну сезімін, резистенттілігін және дауыс дірілін анықтаймыз. Кеуденің алдыңғы бетінің ауырсыну сезімін бірінші қабырға аралық бойымен, кеуденің шетінен бастап, қабырға аралықтар бойымен және қабырғаларға қарай пальпациялаймыз. Кеуде клеткасының бүйір бетінен пальпацияны қолтық асты сызығы бойымен жалғастырамыз. Пальпация қабырға доғасының деңгейінде аяқталады. Кеуде клеткасының ауырсыну сезімін артқы бетінде анықтау үшін 7-ші мойын омыртқасынан бастап, қабырға мен қабырға аралық бойымен жауырын астын қамти отырып пальпациялаймыз. Қолтық асты сызықтары бойымен пальпацияны кеуденің бүйірінен жалғастырамыз. Кеуде клеткасының серпімділігі алдыңғы артқы бағытта ортаңғы линия бойында үрпіден жоғары алақанды қойып 3-4 сантиметрге қысу арқылы анықтаймыз. 5-ші қабырға аралық бойымен бүйірінен қыса отырып анықтаймыз. Бұл кезде науқас қолын белінде ұстайды. Кейін кеуденің оң және сол жартысын кезектілікпен басып қараймыз. Дауыс дірілін анықтау үшін екі қолдың алақанын кеуде клеткасының симметриялы аймақтарына жанастыра қойып, мына кезектілікпен орындаймыз. Алдынан бұғана үсті аймақтан бастап, бұғана асты аймағына ұстап, бүйірінен қолтық асты сызығы бойында 3-4 қабырға аралық деңгейінде, кейін қолтық асты ортаңғы сызығы бойында 5-6 қабырға аралық деңгейінде бақылаймыз. Бүйірінен тексеру кезінде науқас екі қолын желкесінде ұстайды. Артқы бетінен тексергенде науқас қолын алдына айқастыра ұстайды. Жауырын үсті мен жауырын аралығы және жауырын асты аймақтарда тексеріледі. Барлық тексеру барысында науқас анық қатты «р» дыбысы бар сөздерді айтады. Трактор, ракета. Қорытынды. Кеуде клеткасының пальпациясы ауырсынусыз, серпімді, дауыс дірілі әлсіз, екі бөлігінде симметриялы орындарда бірдей сезіледі. Кеуде клеткасының перкуссиясы. Өкпенің салыстырмалы перкуссиясы симметриялық орындарында алдынан, артынан, бүйірінен жасалынады. Симметриялық жерлерден ашық перкуторлық дыбыс шығады. Кеуде клеткасының алдыңғы бетінде перкуссияның 6 нүктесі бар. Оның 5-еуі бұғана орта сызығында, ал 6-шысы Маринги шұңқырында орналасқан.
Кеуденің бүйір жағынан перкуссия жасағанда науқас екі қолын басына көтеріп ұстайды. Перкуссия нүктелері ортаңғы қолтық асты сызығында 3-ші, 4-ші, 5-ші қабырға аралығында орналасқан. Кеуде клеткасының артқы бетінің перкуссиясы жауырын асты және аралықтарында орналасқан. Науқас басын төмен түсіріп, қолдарын алдына айқастыра ұстайды. Жауырын астын перкуссиялағанда қолын жанында төмен ұстайды. Қорытынды, өкпенің салыстырмалы перкуссиясы алдынан, артынан және бүйірінен өкпелік дыбыс естіледі. Кеуде клеткасының симметриялы аймақтарында бірдей дыбыстық гамма сақталған. Өкпе ұшы биіктігін алдыңғы жағынан бұғана үсті аймағын әлсіз перкуссия жасау арқылы анықтаймыз. Плесиметр саусақты бұғанаға параллель орналастырамыз. Плесиметр саусақ желпуіш тәрізді қимыл жасап, жоғары көтеріледі. Төс бұғана емізік бұлшық етінің ортаңғы шетіне дейін тұйық дыбыс шыққанша перкуссиялап, айқын дыбыс естілетін жаққа қарап тұрған саусақ жағынан белгіні қоямыз. Алдымен оң жағында, кейін сол жағында перкуссия жүргізіледі. Қорытынды, өкпе ұштарының биіктігі алдынан оң жақта 3 см, сол жақта 3,5 см бұғанадан жоғары. Өкпе ұштарын артқы жағынан анықтағанда, пациент басы сәл алдыға еңкейеді. Саусақ плесиметрді 7-ші мойын омыртқасының қылқанды өсіндісін жауырынның жоғарғы бұрышымен қосатын сызыққа перпендикуляр орналастырамыз. Перкуссия жай, тұйық дыбыс шыққанға дейін белгі анық өкпелік дыбысқа бағытталған саусақ жағына қойылады. Қорытынды, өкпе ұшының биіктігі артқы жағында 7-ші мойын омыртқасының деңгейінде. Оң өкпенің төменгі шекарасын алдыңғы беттен екі топографиялық сызық бойынша анықтаймыз. Линия парастерналис және линия медиа клавикулярис. Екінші қабырға аралықтан төмен қарай жарты саусаққа ығыса отырып, тұйық перкуссиялы дыбыс пайда болғанша жай перкуссия орындалады. Кеуде торының бүйір беттері бойынша перкуссия кезінде науқас қолдары желкесіне жоғары көтеріледі. Топографиялық сызықтар: линия аксиллярис антериор, линия аксиллярис медиа, линия аксиллярис постериор. Кеуде торының артқы беті бойынша перкуссия жауырын бұрышынан екі топографиялық сызық арқылы жүргізіледі: линия скапулярис және линия паравертебралис. Қорытынды: оң өкпенің төменгі шекарасы линия парастерналис бойымен 5-ші қабырға аралық, линия медиа клавикулярис бойымен 6-ші қабырға аралық, линия аксиллярис антериор бойымен 7-ші, линия аксиллярис медиа бойымен 8-ші, линия аксиллярис постериор бойымен 9-ші қабырға аралық, линия скапулярис бойымен 10-ші қабырға аралық, линия паравертебралис бойымен 11-ші кеуде омыртқасының қылқанды өсіндісі деңгейінде. Сол жақта өкпенің төменгі шекарасын алдыңғы қолтық сызығынан бастап анықтаймыз. Оң жақта өкпенің төменгі шетінің экскурсиясын 3 топографиялық сызық бойынша анықтаймыз: линия медиа клавикулярис, линия аксиллярис медиа, линия скапулярис.
Жай перкуссия мен қалыпты тыныс кезінде аталған сызықтар бойынша өкпенің төменгі шекарасын анықтаймыз. Белгіні плесиметр саусақтың жоғарғы қыры бойынша қоямыз. Сонан соң науқастың терең демалып, тынысты тоқтатуын сұраймыз. Тез перкуссияны орындап, дем алғандағы өкпенің төменгі шекарасын анықтаймыз. Содан кейін қысқа үзіліс жасап, саусақ плесиметрді қалыпты тыныс алу кезінде табылған өкпенің төменгі шекарасынан 6-7 см жоғары қойып, науқастың терең дем шығарып, тынысты тоқтатуын сұраймыз. Төмен қарай тұйық дыбыс шыққанша тез перкуссиялап, шекараны плесиметрдің анық дыбысқа қараған жоғарғы қыры бойынша белгіні қоямыз. Дем алып, дем шығарған кезде анықталған өкпенің шекараларының арасындағы қашықтықты өлшейміз. Қалыпты жағдайда бұл қашықтық 6-8 см-ге тең болады. Өкпе аускультациясы салыстырмалы перкуссия нүктелерінде және өкпенің төменгі шекарасына сәйкес нүктелер бойынша жүргізіледі. Өкпе аускультациясы кезінде тыңдалатын тыныс шуларын негізгі және қосымша деп жіктейміз. Негізгі тыныс шуларына визикулалық және бронхиалды тынысты жатқызуымызға болады. Қалыпты жағдайда өкпенің барлық бетінен визикулалық тыныс естіледі. Бронхиалды тыныс трахея мен көмей үстінен және үлкен бронхтың кеуде сарайы қабырғасына тақалып тұратын жерлерінде, яғни төс тұтқасы, арқада 7-ші мойын және 3-ші, 4-ші кеуде омыртқаларының аралығында тыңдауға болады. Қорытынды. Өкпе аускультациясы кезінде өкпенің екі бірдей симметриялы аймақтарында бірдей визикулярлы тынысы естіледі. Қосымша тыныс шулары жоқ.